Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемдегі және Қазақстандағы жаңалықтарды алғашқылар қатарынан біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және бір ғана лайк түймелерін баса отыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастадым. Синоптиктер ертең 9 наурызда елдің бірнеше өңірінде қолайсыз ауа райына байланысты ескерту жасады. Қызылорда облысының солтүстігінде, оңтүстігінде, орталығындағы тұман, түнде көктайғақ болады. Ақтөбе облысының солтүстігінде, батысында тұман түседі. Облыстың оңтүстігінде, шығысында көктайғақ болады. Қостанай облысының шығысында, батысында тұман түседі. Солтүстік Қазақстан облысында жаяу бұрқасын болып, күндіз оңтүстігінде, батысында, шығысында жауын-шашын жауады. Сонымен бірге көктайғақ және тұман күтіледі. Павлодар облысының батысында, оңтүстігінде жауын-шашын, көктайғақ болады. Оңтүстік-шығыстан жел соғады. Күндіз облыстың батысында, оңтүстігінде екпіні секундына 15-20 метрге жетеді. Бізді тамашалауда жалғастырыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.